Жаратылысына қарамастан балалар құқығы теңдей қорғалады. Оларға берілетін білім мен мәдениет негіздері, тәлім-тәрбие нақыштары ортақ. Сол сияқты баршасының үлесіне тиетін қоғамдық қамқорлық та бірдей. Өйткені әрбір сәби бақытты болуға лайық. Осы мақсатта Ордабасы ауданында да 1 маусым балаларды қорғау күніне байланысты игілікті іс-шара өтті. Тілші әңгімелейді. Берік 11 жасқа толды, үйінің тұңғышы, бірақ тілінің мүкісі бар. Қимыл қозғалысы баяу, тағдырдың жазғаны болар, тумысы осы. Ол мүгедектер арбасына таңылған. Осы секілді халі мүшкіл балалардың қатары соңғы кездер ауданда 204-ке жетіп отыр. Қазіргі таңда оларға Ордабасы аудандық емханасы балаларға кеңес беру бөлімінің мамандары жәрдем қолын созып, үйдейлеріне барып, қажетті кеңес беріп отырады. Өзім мамандығым балалар дәрігері болғасын, балаларға деген көзқарасым ерекше. Оның ішінде әсіресе мүгедек балаларға көз қарасым ерекше, әр қашанда біздің назарымызда бақылауда ол балалар тұр. Бүгінде міне осындай мереке күні кішкене естелік қалсын деп осы балаларға емханада іс-шара өткізіп отырмыз. Руфина мен Анардың да жасы 9-да. Сурет салуға машықтанған, жандары пейзаж көріністеріне қалам тартқанды қалайды. Мектепте оқиды. Тетімдей болса да олардың бойынан құштарлықты байқайсың. Еліміздің жарқын болашағын қағазға бейнелеген олардың арманы Қазақстанның атын әлемге таныту. Ал Нұргүл мен Гүлнұр биге қызығат, таланттары таудай. Әлем бала көзімен атты байқауда мен бірінші орында алып отырмын. Сонымен қатар мен мектептерде де ән мен би өнерін өте жақсы көремін. Бұл іс-шараны өткізіп отырған аға апаларымызға алғысымды білдіремін. Аудандағы балалардың нөпірі 24 мыңнан асап, ал ұстаздардың қатары 4,5 мыңға жуықтап отыр. Бұл орайда әсіресе мүгедек балаларға көп көңіл бөлінген. Кіршіксіз таза періштелер мерекеге ерекше дайындалып, өз таланттарын ашуға толығымен мүмкіндіктер берілген дейді аудан басшысы. Бүгін 1 маусым балаларды қорғау халықаралық күні ауданда үлкен шара өткізіп, орталық саябақта. Бұл мереке енді шынында мына бүлдіршіндердің асыға күтетін қуанышты мерекелерінің біреуі, соған тиісті жағдай жасау біздің парызымызды есептейміз. Ал енді жалпы айтқанда бұл балаларға көңіл бөлу тек қана бұл жыл көлемінде бір күнде ғана емес, сол жыл басында бекітілген жоспарға сәйкес біз бірқатар ауқымды шараларды атқарып жатырмыз. Мына мүгедек балаларға деген қамқорлық артып келе жатыр ауданда. Биылғы жылы сол аудандық бюджеттен тиісті қаржылар бөлініп, сол балаларды үйінде оқыту, оны киім кешекпен қамтамасыз ету, оқулықпен қамтамасыз ету, жалпы сол мүгедек балаларға жағдай жасау жөнінде үлкен ауданда бағдарлама жасалып, ол нәтижелі түрде жұмыс атқарып жатыр деп айтамыз. Мұнан соң мынау қазір енді жазғы демалыс уақыты келді. Аудандағы коммуналдық меншіктегі демалыс сауықтыру орнында біз биыл 400 баланы аудан бюджет есебінен тегін демалдыруды көздеп отырмыз. 3 ауысымда сол жерде балдар демалады. Оның негізінен сол тұрмысы төмен отбасылар, мүгедек балдар жағдайда аудан есебінен, бюджет есебінен тегін демалатын болады. Арамызда сан саланы ұршықша ерер, талапты да талантты балалар жетерлік. Бұлақ көрсең көзін аш, аталы сөзге құлақ асар азаматтар көп деп табылса жарар еді. Ордабасы ауданынан Өмірхан Жолдасбек, Мақсұт Айтжанов, Бағдәулет Разақ, оңтүстік ақпарат.